Енді сенің кезегің келді ғой жабуға. Жапшы аузын. Солпиып тұрсам көшеде, ойыма келеді бірдеңе. Екінші трек жазсам ше? Базар жоқ. Өзгеше. Хайпа, айпа, шығарған трегім лайк па? Аяма, сен де лайк бас. Индустрия наш, наш. Ете алмай, кете алмай, кете алмай. Твой хит туралы нацелять не было время. Опять уайымдамать не буду. Жүректі келтір темпқа. Бұл жерде керек лимфа. Өтірік сөздерді тыңда. Фоконе, фокона, а, а, фоконоя. Меруерт, қызықсың сен, ә? Өзіңе вообще көңіл бөлмейсің ғой. Осы мен ойламасам, сені бар ғой, шыны керек, ешкім ойламайды ғой сені. Хе, е, Джонни, құлағыма лапша іле бермей, бол, айт, не үшін мына гостиницаны жалдадың, не үшін гостиницаға алып келдің, бол, айт деме. Жаным Меруерт, қалай түсінбейсің сен? Ойлаймын ғой, сен вообще демалып жүрген жоқсың, 24 суткасына жұмыс істейсің. Қарашы, көзің кіртиіп кеткен ғой, вообще ұйықтамағансың ғой. Е, өтірік соқпа, бол, не үшін алып келдің мына жаққа, е? Е, үйі жоқ бейшара деп алып келгенсің ба мен? Жоқ, жоқ, жаным Меруерт, қалай түсіндірсем болады саған? Мен ондай емеспін. Мен сені ойлаймын ғой, сен вообще ұйықтамайсың, демалмайсың бар ғой, суббота, воскресенье жұмыс істейсің. Сол үшін гостиницаны жалдадым ғой, сен демалсын деп, ұйықтап алсын, тынығып алсын. Қойшы ба. Иә, жаным, мен сені жақсы көремін ғой, сол сені ойлағаным үшін бәрін істеймін ғой, ешкімді ойламаймын ғой сенен басқа. Жаным Меруерт, ұйықтап алшы, шыны керек, демалшы, ұйықташы конкретно бар ғой, бәрі сен үшін ғой, ұйықтап алсашы.